Біріншіден ол мұғалім болып жұмыс істемеген. Ол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 2023 жылдары ол былайша бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша барып мектепте қосымша жұмыс істеген. Және ол 2023 жылдан бастап жұмыстан шығарылған адам. Нешінші жылдан бастап? 23 жылдан бастап. Но он до этого работал, получается. Он домогался ученицы, потом на него пожаловались, его уволили. 23 жылдан жұмыстан босатылған ол. Ал қазір ол уақытта ол мектепте жұмыс істемейді. Себебі осыдан жобамен бір жылдай бұрын ол өткен жылы жұмыстан босатылған адам. Ол мектепте мұғалім болып шықты жұмыс істемеген. Ол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бар. Еңбек және әлеуметтік біздің жұмыспен қамту басқармасының. Сол бағдарламаға сәйкес мектепте қосымша ғана қызмет жұмыс атқарған. Дене шынықтыру мұғалім болып болмаған ба? Сонда как односельчане уверяют. Онда штатта жұмыс істемеген. Мектеп штатында болмаған. Бұл жаңа айтқандағыдай жұмыспен қамту басқармасының білесіз бе, қоғамдық жұмысқа тарту мақсатындағы сондай субсидияланатын жұмыс орындары бар. Сондай субсидияланатын жұмыс орындары келісім шартпен сол жерде жұмыс істеген. Олай болған күннің өзінде қалай нашақор адамды ондай жұмысқа жіберген? Енді оны қазіргі уақытта тергеу барысы анықтайды. Енді оны нашақор деп енді ауызша сондай ойлар пікірлер бар. Оны қаншалықты арнайы экспертиза жүргізіледі. Содан кейін ғана оны біз нақты айта алатын боламыз. Ол кісі сосын псих болып шықпай ма? Как вот у нас заведено, что под конец признают его недееспособным. Білесіз, оның бәрін тергеу барысында барлық сот медициналық экспертизалық сараптамалар тағайындалады. Психикалық сараптама тағайындалады. Жаңағы нашақорға қатысты сараптама тағайындалады. Сол сараптамалардың тағайындалуынан кейін ғана нақты нүктесі қойып айтылатын болады.